Так. Мен сөйтіп бүлдіріп отырамын. Мырзабаева Жадыра Серікқызы, ТМД-ның үздік студенті төс белгісімен марапатталатын куәлік. Көрсетіп қояйын. Мамасына. Мынау екінші дәрежелі диплом ТМД-ның үздік студенті Мырзабаева Жадыра Серікқызы. Міне, биіктен көрін. Енді құрметті Қалилаева Гүлшат Жалғасовна, Мырзабаева Жадыра Серікқызын ТМД-ның үздік студент атануына үлес қосқаны үшін алғыс хат. Сізге. Бұны енді мен Жадыраға естелік ретінде шығардым. Мен өзіме алып қалдым міне. Естелік ретінде. Естелік ретінде өзің қарап отыр. Нұрдәулетова Гүлмира Нұраевна, ТМД-ның үздік студенті байқауында жеңімпаз болуына қызымызға үлес қосқаны үшін алғыс хат. Қыздарыңыз биіктен көрінсін. Енді мына жер. Биіктен көрінсін. Енді мынау төс белгіміз. Енді бұл енді әрқашан омырауында жалтырап, Қазақстанда. Шығамыз ау. Шығамыз ба? Енді Сол жаққа да қыз ғой. Сол ұйымға. Енді ана жерде екі былай.